Kaşanda bala hukukun kamtamasız etu, korgoo demokratiyalık, sayırlık, hukuk jana alimettik memlekettin negizin kalaushu bagıtı zamanın aukumdu meselesi sanalada. Osu orayda kalalık bilim bölümünün uyumdasturuumen seminar öttü. Seminardın basty maksatı mektepte jana koğumda balalardın hukuktarı men zandı müdelerin kamtamasız etu. Balalar ökildiktere arkılı balalardın jana koğam men memleketin iyilik üçün balalardın bastamaların koldoo bolup tabılat. Tolugıraq aldagı bine materialda. Жалпы семинарға қала бойынша 60 мектептен бала өкілдері келді. Жиынның негізгі міндеті балалар ортасына мәңгілік ел, жалпыұлттық идеясына сәйкес жоғары адамгершілік, рухани және құқықтық мәдениетті, патриоттық сезімді, азаматтық кемелдік пен әлеуметтік жауапкершілікті қалыптастыру. Қалалық білім беру ұйымдарында балалардың құқықтарын қорғауды қамтамасыз ете отырып, әртүрлі тәуекел санатындағы балаларға оңалту және мінез-құлық тәрбиелеуде жан-жақты көрсету болып табылады. Бала өкілдіктері дегеніміз балалардың құқықтары мен мүддесін қорғау мақсатында бала өкілдіктері бүгінгі таңда мектептерде оқушылар арасында анықталып, іріктеліп, яғни сайлау арқылы жүзеге асырылуда. Бүгін мына қала көлемінде үлкен іс-шара өткізіп отырмыз. Осы жерде қоғам мен мектеп балалардың арасында балалардың құқықтары мен мүдделері қалай қорғалады? Осы жөнінде жаңағындай кәмелет жасына толмаған мектеп оқушыларымыздың арасында түсіндіру жұмысы жүргізілуде. Семинарда қатысушыларға құқық бұзушылық және қылмыстардың алғы шарттары мен салдары бойынша бейнероликтер көрсетілді. Жалпы бүгін біз осы бала өкілінің семинарына келіп осы іс-шараға қатысып отырмыз. Жалпы бүгін бізде айтылып жатқан тақырыптардың барлығы балалар мүддесін, балалар құқығын қорғау жөнінде бізге түрлі бағанағы бейнеролик, түрлі іс-шаралар жұмыстар жүргізіп жатыр. Жалпы енді бүгіннен түйінгенім, жалпы осы біздің тікелей жұмыс балалармен болады. Балаларды қоғамдық істерге баулу, әрі ең басты мақсатымыз балалар құқығын қорғау. Енді түйінгенім осы, біз осы мектептің жалпы балалар уәкілінің бағанағы орынбасары секілді осындай мұғалімдермен тікелей жұмыс жасап, балаларды, жас ұрпағымызды тек қана жақсы істерге баулуды басты мақсат ретінде көздеп отырмыз. Айта кетейік, бұл семинар біздің қаламызда бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Алдағы уақытта бұл іс-шара өз жалғасын табатын болады. Тахмина Тәлібжанова, Ислам Құдиярбек, Ернар Сатыбалды, 77 News.